Үйлері сау тамтығы қалмай жанып кеткен 16 отбасы күздің қара суығында далада қалды. Алматы облысында екі қабатты үй өртке оранып, шатыр мен жоғары қабаттағы 8 пәтер толықтай күлге айналған. Қызыл жалынның қатты болған соншалық тіпті бірінші қабаттағы тұрғындарды аман алып шығудың өзі қиынға соққан. Тілсіз жауды сөндіруге өрт сөндірушілердің техникасынан бөлек әкімдіктің автокранын алдыртуға тура келіпті. Түнді ұйқысы зүреймен өткізгендердің бірі Күләнда Жәнәлбек. 4 жыл бұрын сатып алған пәтері көз алдында қызыл жалынға оранып жатқанын өз көзімен көрген ол, шелектеп су тасуға да шамам келмеді дейді. Өткені тілсіз жаудың қарқыны қатты болғаны соншалық тіпті өрт сөндірушілердің өздеріне қиынға соққан. Баспаналары күлге айналған отбасы жергілікті колледж жатақханасының бір бұрышында 3 баласымен уақытша көшіріліпті. Алда қыс келе жатыр, міне күнде суытып кетті. Қайда барып, қайда тұрарымызды өзіміз де білмейміз. Общагада тұру қиын болып тұр қазір. Күләндадан бөлек тағы далада қалған 13 отбасы туысқандарын жағалап кеткен. 60 жыл бұрын іргетасы қаланған үйдің алдымен ағаш шатыры өртене бастапты. Артынша лап берген от екінші қабатты жалмай бастаған. Тілсіз жаудың дес бермегені соншалық тіпті өрт сөндірушілер келгеннің өзінде 8 пәтер өртеніп кеткен. Осыдан шамамен бір жарым ай бұрын өрт қауіпсіздігі айлығы барысында Ақсу ауданы төтенше жағдайлар бөлімінің қызметкерлері жергілікті полиция қызметкерлерімен бірлесіп дәл сол өрт болған үйге профилактикалық жұмыстар өткізген. Әр пәтерге кіріп, адамдардың жаңағы от жағу пештеріне, жарамсыз электр құралдарына жөндеуге нұсқаулықтар беріп кеткен. Орталық әкімдіктің айтуынша жергілікті бюджет пен кәсіпкерлердің көмегімен жақын арада 10 үй салу жоспарлап отыр. Мариям Жаслан, Сихат Хасен, Информбюро, Алматы облысы.